Көктем жақындаған сайын көп қабатты үйлердің шатырларындағы қар еріп, мұз сүңгілері пайда болады. Ол құлап тұрғындардың денсаулығына қауіп төндіруі мүмкін. Сол себепті тұрғын үйге қызмет көрсететін пәтер иелерінің кооперативі оқыс оқиғалардың алдын алу үшін шатырлардағы қарды уақытылы түсіруі қажет. Ауа райы жылыған кезде көп қабатты тұрғын үйлердің шатырында жиналған қар еріп, сүңгілер пайда болады. Сондай ақ қалың қар уақыт өте ауырлап, оның салмағынан шатыр қисайып, немесе тіпті құлап кетуі мүмкін. Бұл іске жауапты тұлғалардың айтуынша, осындай оқыс оқиғаларды болдырмау үшін тұрғын үйлерге қызмет көрсететін ұйымдар алдын ала тиісті шаралар жүргізуге міндетті. Қазіргі таңда 5 қабатты тұрғын үйдің шатырын тазалау құны орташа есеппен 60 мың теңге, бірақ баға подъезд саны мен шатырдың аумағына байланысты өзгереді. Согласно правил благоустройства. Көп қабатты тұрғын үйлердің шатырынан аққан мұз сүңгілерді болдырмау және сонымен қатар сол тұрғын үйлердің шатырындағы қарларды тазалау жұмыстарын аталмыш тұрғын үйлерге қызмет көрсететін ұйымдар жүргізуі қажет. Егер де мұндай жұмыстар жүргізілмейтін болса, тұрғындар ішкі істер органдарына жүгіне алады. Бұл Жуков 42 мекен жайында орналасқан 5 қабатты тұрғын үй. Қазіргі таңда бұл жерде шатырға жиналған қарды түсіру жұмыстары жүріп жатыр. Бұған 5 адам жұмылдырылған. Гүлбарам Боранбаева бұл үйде 7 жылдан бері тұрады. Айтуынша, бұл үйдің төбесіндегі қар алғаш рет тазартылып жатыр. Қар жететін машинадар қаптап тұр, орын жетпейді. Қарын тазалап жатыр, бүгін тазалап жатыр. А вообще тазаламайтын да. Бір рет күреді осы жерде. Ақшаны төлейді, ай сайын жұрт бәрі төлеп отыр. Қазір тазалаған жоқ. Вот бүгін тазалап отыр. Тазалаған жоқ, келген жоқ. Қайдан келіп қалғандарын отырдың. Айта кетейік, синоптиктердің болжамынша соңғы 4 күнде ауа райы жылы болады. Осы орайда қалалық әкімдік өкілдері пәтер иелерінің кооперативі төрағаларына үйлердің төбесіндегі ақ ұлпаны уақытында тазалау керектігін ескертуде. Егер де жауапты тұлғалар ескертуді елемейтін болса, оларға қомақты мөлшерде айыппұл салынбақ. Дариға Қуаныш, Олан Ыдырыс, Орал Әмренов, жаңалықтар қызметі.